Арина, ол уже, былай айтқанда, сен өзің ойланып отырсың, логично, что маған кім береді. Енді однозначно, өйткені сен, бұл жерде уже сен өзің, сіңілің сенімен бірге да. Мысалға, ол қатты болған күннің өзінде де, мысалы, жарайды, күйеуің сен қалың мал ретінде уже сондай нәрсені жасаса, бірақ саған ақшалай сен өзіңе беру керек, өйткені сен өзің зат алу керексің, өзің жаңағы киім кешек сен өзің жинайтын болу керексің бұл жерде. Вот сол. Енді мен ойлаймын, егер ер азамат жомарт болса, ол тіпті ертеңгі күні Аринаны балалар үйінде тәрбиелеген тәрбиешіге де апарып беруге, егер шамасы жетсе, оған санасы жетсе, ер азамат оны істейді. Өйткені бәрібір, өзіңіз көрдіңіз бе, міне, мына жақтан Аринаны бұл тақырып кішкене тиіп өтті, мына жақта Әсел. Және Әселдің мына сөзі, «бәрібір бізге басқаша қарайды» дегені өте ауыр. Одан да ата аналар шешсін деп қалдырайықшы бұл мәселені, иә. Мен енді бұл, Диана ханым, бұл жерден бұл ойлап қалмасын бұлар, енді бір ата анасымен шешіп, бір осында не келді. Мен бұны ешкім білмейді негізінде, бұны мен мамам, Өзіңіздің папаларым да білмейді. ойыңыз, Мен иә? просто өзім ойым, просто ана жаңа жерде алдында кеше екеуміз сөйлесіп отырдық, осы тақырып қозғалып кетті да, и резко жайлап айттым да, да өзімізге жинап бір нетпейміз да деген осы тақырып өзіміздің арамызда қозғалды, болды. Мен оны ешкім білмейді бұны. Енді қазір енді менің Негізі ата анам ше, көріп, қазір шок бұның болып отырған бәрі шығар. неге байланысты ғой, Әселдің ағайын туыстарына да байланысты. Егер де, мысалы, менің марқұм енемнің туған сіңілісі қайтыс болған, сол кезде қызы қалды артында. Сол кезде ағайын туыстарының бәрі жиналып, үйленген кезде әке шешесін жоқтатпай тойын да өткізді, ұзатылды да, бәрін жасап берді қыздың абыройы үшін. Иә, Ұлбосын ханым, бұл жерде менің туысқандарымнан проблема жоқ. Олар маған даже ұзатуыңды жасап береміз деп отыр. Бұл жерде енді білмеймін. Сол үшін, аха, кім, сен қалмалды, жаңағы айтқан сөзің маған да ұнаған жоқ. Жаңағы немене деді? Не деді? Аха, кімге берем деген сияқты. Ағайын ағайын туыстары өздері шешіп алады оны. Не Оны істеу мен, керек, қалай дұрыс істеу дұрыс айтасыз, керек оны екенін. мен, Бер ата-анам- оны. Диана ханым, айтып жіберейін. Диана ханым. Нұрсұлтан. Диана ханым, мен былай, мен көзқарасыммен айтайын. Айтыңыз. Ізбасар Әселге уже бір әйел сияқты қарап жатқан сияқты да менің көзіммен. Уже былай общий кассаны уже соны ойлап жатырсың да сен, әлі той мойдың бәрін атқызып, уже общий бірге движение істеп жүрсіңдер де, уже бір үйде тұрып, оны соны ойлап жатыр Ізбасар. Ал Әсел, сенің мына жердегі қалың тақырыбын шығарып жатқан, ол дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ертеңгі күні тәтті шай болады. Тәтті шайда Ізбасардың, мен мамасын, бәрін көріп, олар қалың мал бермеймін деп айтатын адамдар емес. Олар өздері сөйлеседі, қалың малыңды бәрін полный дәстүрдің бәрін істеп, тойды атқарады. Бірақ сен өйстіп бұлданып, қалың малды мына жерде ортаға тастап, Ізбасарды сәл бүйтіп бәсеңдетіп жатқаның, ол да бір шетінен дұрыс емес деп ойлаймын. Диана ханым, айта кетейінші, негізі Нұрсұлтанмен келіспеймін. Айтып отыр ғой, Ізбасар Әселді уже әйел ретінде көріп, солай ойлап бір касса. Егер де Ізбасар Әселді толықтай қазір әйел ретінде көрсе, оның қалай келгенімен арт жағын, барлығын ойлап да, ертеңгі күні саған сөз болмасын, сені қалың малсыз ала салды ғой, сені төмендетті ғой деген әңгіме болмасын деп, қалың малды, иә, беремін деп айтып жүреді. Ал және айтып отыр ғой, Аринаға келген кезде сенің қалың малыңды кімге береміз деген, бұл өте дұрыс емес сұрақ. Егер де ондай жағдай болып жатса, әйеліңнің, Аринаға өзіне бересің. «Арина, міне, мынау сенің қалың малың, дальше ары қарай сен өзің шеш» деген сияқты. Ары қарай саған кім көмектеседі? Мүмкін, бұл Аринаны да өзін рахмет айтатын артында тұрған адамдар бар шығар, біз білмейтін. Ол қалың малды алады да, өзі ары қарай уже шешеді ондай негізінде. Ал просто мен ойлаймын, бұл жерде Ізбасар кішкене қулыққа басып тұр. Диана ханым, өмірде бүкіл махаббат, бақытты семьялар айланып келіп, бәрі қалың малға тақалады да қалады дегенде, сіз өте дұрыс айттыңыз, Диана ханым. Салт, бұл салт, не обязательно. Біздер көтеріп тастадық 10 миллион, 3 миллион, 5, не болды? Сіз өте дұрыс айттыңыз. Бар да, салтын келтіріп, 1000 доллар, сол қолыңнан келген 500 мың бер. Оған да қыз да бүйтіп тырыспау керек деп ойлаймын. Өйткені болашақта меркантильность қа тақаймыз да біз, аяқ жағында ажырасу содан болады. Арина, жыламаңыз, сіздің қалың малыңызды біз аламыз, уайымдамаңыз. «Қосылайық» ұжымы бар, біз бармыз, еш уайымдамаңыз. Дүниеңізді біз жинап береміз. Негізі, Диана ханым, осы сұрақтардың бәрі мен ішімде де сұрақ тұрады да ше, ертең болашақта күйеуім де бетіме басады ғой, баспайды емес деп. Содан кейін мен андай қорқамын да сол нәрседен ше, кеп бетіме айтатын е. Айтып кетсе бола ма? Арина қарындасым, саған Алла жеңілдік берсін. Саған ертең некелескен жарыңнан саған молда сенен сұрайды, жаңағы махрға не сұрайсың депші. Оның тоже бір қалың малдың бір түрі ғой. Сол кезде бір от души сұрап ал, ол да жетеді, дұрыс па? Ана жаққа жартысын бересің, жартысын өзіңе алып аласың. Бәкірді айтып жатырсыз ба сіз? Иә, енді жаңа молда сұрайды ғой некелестік деген кезде. Сол кезде айтып жатырмын да, сол моментті пайдаланып сұрап қал көбірек: жартысын ана жаққа, жартысын өзіңе бересің. Енді мына мына жаққа, мына тарапқа айтып кетсем бола ма? Айтыңызшы. Енді алдында Ізбасар жаңа танысуға барды ғой. Барды. Әсел жақпен. Сол кезде бір Ізбасардың бір ойынан шықпай қалды ма туысқандары ше. Енді мынау Сен үшін.